Ассалаумалейкум, қайырлы күн. Қалдарыңыз қалай, денсаулықтарыңыз үш аман есен ба? Сіздермен Алмас Ақын, қаржыгер экономист, психосоматолог, бай қуатты, бақытты адамдардың рухани ұстазы. Қайталап өтемін, Алмас Ақын. Бүгін бізде кезекті супер мега дәріс. Тақырып мәнді, мағыналы. Және де 7,5 milyon Kazakistanlıktan problemaların şişüge bağıt dalgan nemese sonday jadaydın aldın aloğa bağıt dalgan dünye tağırıp bol karız ben kredit sebepteri men ayğı joldarı tağırıp da kaytlayın karız ben kredit sebepteri jene ayğı joldarı. Даусым қалай шығып жатыр? Бір мен оның арасында бағалап қойыңыздар. Мына жерге тақырып жазып өтейін астына. Сөйтіп біз бастаймыз. Иншалла. Қасиетті Рамазан айындағы кезекті дәрісіміз. Қарыз себебі және айығу жолы. Қысқаша жазып қойдым, қысқаша. Қарыз қос нүкте себебі және айығу жолы. Дауыс жақсы шығып жатыр ма? Дауыс. Дауыс жақсы шығып жатса, жақсы шығып жатса деп жазып қойсаңыздар. Бір мен оның арасында қалай шығып жатыр? Дауыс жақсы ғой. Жалпы бұл тақырыпты қозғауыма не себеп болды? Бірінші себеп статистика бойынша жалпы Қазақстанда 9,5 миллион адам экономикалық әлеуметтік жағдайы жақсы деңгейде, былайша айтқанда. То есть, сондай салаға кіреді. Соның 7,5 миллионы белгілі бір деңгейде микро немесе орта деңгейдегі несиелері бар екен. Несие ол қарыз ғой, бәрібір дұрыс па? Одан бөлек енді былай да алған қарыздар да болуы мүмкін. Дегенмен де тек қана 19% қана несие алмаған екен осы жаңағы экономикалық әлеуметтік әлеуеті бар халықтың 19% ғана несие жоқ екен, қалған процентінде несие бар екен. Осы бірінші себеп. Екінші себеп, өзім енді қаржыгер экономист болғандықтан осы тақырыпты қозғауға құзыреттілік бар деп ойлаймын. Оның үстіне 2009 бен 2016 жыл аралығында 7 жыл бойы қаржыгерлерге сабақ бергенмін, экономистерге сабақ бергенмін, бухгалтерлерге сабақ бергенмін, кәсіпкерлерге сабақ бергенмін. Және де 2016-тан бері қарай жеке кеңестер бергенмін. Оның ішінде 50 миллиондық қарызы бар адам болды, 30 миллиондық қарызы бар адам болды, 100 миллион қарызы бар адам болды, 3 миллиондық, 5 миллиондық сондай қарызы адамдар болды. Сол кезде
оларға ішкі себептерін анықтауға көмектескен болатынмын. Ішкі блоктарын анықтауға, шешуге көмектескен болатынмын. Кейін әйтеуір Аллаға шүкір, жаймен-жаймен дұрыс әрекет жасағанның нәтижесі деп ойлаймын. Дұрыс әрекет дұрыс нәтижеге алып барды деп ойлаймын. Өйткені бірінші дұрыс ойлау, одан кейін дұрыс әрекет, одан кейін дұрыс нәтиже болады құдай қаласа. Енді не үшін адам қарызға батып кетеді да? Не үшін қарызға батып кетеді? Не үшін кредит алады? Иә, белгілі бір мұқтаждығын өтеу үшін, белгілі бір қажеттіліктерін өтеу үшін деп ойлаймыз негізінде. Бірақ оның мынау ішкі себебін анықтап көрейік бүгін. Ішкі себебі қалай болады? Соның үш негізгі себебін сіздерге атап өтейін. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, дайынмын деңіздер. Бір сұрағым бар еді. Осы көріп отқан көрермендердің ішінде бар ма қарызы бар адамдар? Кімнің қарызы бар? Бөліссеңіздер. Кімнің қарызы бар? Және қанша уақыттан бері қарсыз? 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 10 жыл, 20 жыл. Кім қанша жыл қарзы бар және қанша жыл төлейді? Жазып өтсеңіздер болады. Сомасына жазсаңыздар болады. Білейік, көрейік, бізден бірге қанша адам қанша қарыз екенін. Менде бар, менде бар, иә бар дейді. 5 жыл дейді. 5 жыл, аха. 2 жыл дейді. Окей. 100 мың қарызбын дейді. Менде бар соңғы 10 жыл. 1 ай болды. 1'de 4 миллион. 13 жыл болды. 15 жылдан бері 120 мың. Кредит 2 жылдан бері. Жақсы. 4 банкте 10 жылдан бері кредиттен арыламай жүрміз дейді. 10 000 теңге 3 жылдан бері. Әр кімде әрқалай. Біреуге 50 000 теңге, біреуге 50 миллион теңге. Да? Бірақ бір қызығы, мәселе сомада емес та. Мәселе сомада емес, мәселе эмоцияда. Қарыз, қарыз. Бұл негативті эмоцияны тудырады. Сондай бір күші бар. Байқасаңыз, ең бірінші рет қарыз алғаныңыз еске түсіріп көріңіз. Сосын қарызбен күрескен сайын қарыз көбейе береді. Кімде солай болып жатыр? Қарызбен күрескен сайын қарыз көбейе береді. Және қарызға батқан сайын жолыңыз жабыла береді. Қарызға батқан сайын жолыңыз жабыла береді. Неге олай? Неге оның қандай бір магиясы бар, иә? Шын мәнінде оның ешқандай магия жоқ. Шын мәнінде ол қарыз емес сізді жолыңыз жауып жатқан. Шын мәнінде сіздің қарызға деген қатынасыңыз. Қазір мына қарызға батқан адамның симптомдарын айтып жатырмын ғой. Ұйқы дұрыс болмайды, ешкімді көргің келмейді, неғұрлым қарыз көбейген сайын. Және құтылуға, одан арылуға деген сенімділік азайған сайын стресс, депрессияға кіре береді, дұрыс па? Ешкімді көргің келмейді, жата бергің келеді, бөлмеден шыққың келмейді, тіпті өзіңнің жақын адамыңды да көргің келмей кетеді. Тырнақшаның ішінде ұят, намыс, ар деген секілді. Телефоннан қайта-қайта хабарласа береді, туысқандарға хабарласады дегендей. Сонымен бірге сырттай бір қысымды сезінеді адам. Қарыз бұл негативті эмоцияны тудыратын катализатор негізінде. Ал сонымен бірге позитивті эмоциялар да бар ғой. Иә? Адам әрдайым негативті эмоцияда жүрген кезде оның
проблеманы шешу потенциалы төмендей береді. Адам неғұрлым негативті эмоцияда көп жүре берсе, оның проблеманы шешу потенциалы төмендей береді. Неге олай? Себебі оның энергиясы мәселені шешуге емес, мәселені ушықтыруға кете бастайды. Яғни, энергия ресурстарында тесіктер пайда болады. Қара дақтар пайда болады. Ол қара дақтар адамның мәселені шешетіндей, мақсатқа жететіндей энергиясын сора бастайды. Түсіндің ба? Вот. Сондықтан, енді бұл қазір айығу жолына сол кезде мен айтамын. Қалай айығуға болады? Енді мен сіздерге психосоматикалық жағын қарастырамын. Бірінші себеп адамның қарызға қарызды алу, қарызға бару үш жерде екі топқа бөлуге болады. Бір адам ол сенімді болады. Ол қарыз алады және оны қайтарады. Оңай жеңіл түрде қайтарылады. Және оған ресурсы жетеді. Бір адам болады, қарыз алады, бірақ қайтарам дейді. Бірақ қайтарам деген сайын қайтара алмайды. Керісінше бата бастайды. Керісінше қарыз жау үшін тағы қарыз алады. Бұл шын мәнінде өзіне сенімсіз адам негізінде. Өйткені ол басында қарызды қайтаратынына сенімді 100% іштей болған жоқ. Бірінші себеп осы. Бірінші себеп адамның қарызға батуы, кредиттердің көбеюі. Ол өзіне деген сенімділіктің болмауы. Өзіне толыққанды сене алмау. Енді сұрақ туындайды. Неге адам өзіне сенбейді? Оның бірнеше себептері бар. Бірінші себеп өзін-өзін құнсыздандыру. Өзін-өзі құнсыздандыру. Сөйтіп ол өзінің құнсыздығын қарызға алған ақшамен жабуға тырысады. Тіпті өзіне қажетті емес нәрселерді ала бастайды. Өзгелердің алдында жақсы атқа ие болу үшін істей бастайды. Мысалы, той жасау, құдалық жасау. Кредитке ақша алып, құдалық жасау, той жасау. Ел жұрттан қалмай, керісінше ас түсек дегендей. Немесе 33 туысқанына айфон алып беру. Немесе қажет болмаса да 3-4 көлік алу, да? 3-4 киім алу, 3-4 телефон алу, қажет жоқ нәрсе. Мінекей, яғни сол бір өзінің ішкі құнсыздығын солай жалған құндылықтарға толтыра бастайды. А түбінде ол жаймен-жаймен не? Қарыз қалып барады. Шын мәнінде бұл жерде адам просто өзін іштей бағалауды үйрену керек болып тұр. Бұл бірінші себеп. Сенімсіз адам. Екінші себеп қандай? Осы жерде сұрақ қояйын. Кімде қарыз бар адамдар? Өздеріңізге сұрақ қойып отырыңыздар. Мен қаншалықты өзіме сенімдімін? Мен қаншалықты өзімнің бағамды білем. Қаншалықты мен өзімнің бағамды білем. Кеше пост жаздым, постқа бір кісі жазыпты. Өзімді сүйуге болмайды. Ол эгоизм, ол мен-мендік деп. Тіпті оны дінмен ұштастырып жерген. Өзін сүйген адам қалай ол Құдайға жақын болады, қалай ол Құдайдың разылығын алады дегендей. Шын мәнінде өзін сүйу мен эгоизм екі түрлі нәрсе. Эгоизм мен-мендік. Өзін өзгеден жоғары санау, немесе өзін өзгеден төмен санау. Бұл да мен-мендікке кіреді, эгоизмге кіреді, енді тәкаппарлыққа кіреді. Бірақ өзіңді сүйу, өзіңді жақсы көру ол бөлек нәрсе. Ең алдымен адам өзін не? Алланың құлы ретінде жақсы көріп жүруі керек. Дұрыс па?
Адам өзін құл ретінде жақсы көре алмаса, онда ол басқа құлдарды да жақсы көре алмайды. Басқаларды құл ретінде, Алланың құлы ретінде де қабылдай алмайды. Сәйкесінше ол қалай ол Раббысын жақсы көреді? Ешқалай. Яғни бірінші себеп түсінікті болса, бір плюс деп жазып қойсаңыздар. Айтпақшы жандарым сол. 10 ер адам мен 10 әйел кісіге осы бүгінгі сабақты қазір жіберіп қоясыздар ма? Өтінішім бар. Мына жерде подлица деген белгі тұр. Соны басып 10 ер адам 10 әйел кісіге осы видеоны жіберіп қойсаңыздар. Қарыз болса құтылуға септік болсын, қарыз болмаса профилактика болсын. Енді екінші себеп. Екінші себеп. Номер екінші себеп. Жалпы негізі бірнеше себептер бар. Кейбіреулер 5, кейбіреулер 10 дейді, кейбіреулер 23 дейді. Әркімде әрқалай. Бірақ дегенмен де мен бүгін негізгі үш себебін айтқым келіп отыр. Практикада кездескен. Екінші себеп бұл мышление дейді, орысша айтқанда. Ойлау жүйесінің дұрыс болмауы. Ақшаға байланысты, табысқа байланысты, байлыққа байланысты адамның ойлау жүйесінде травмалардың болуы. Травмалардың болуы. Мысалы, қандай ішкі травмалар алып баруы мүмкін? Ол ақшаң болмаса сен ешкімсің. Сенде ақша болмаса сен ешкімсің. Ақшаң болса ғана сені сыйлайды. Ақшаң болса ғана сені сыйлайды. Қазір кімде реакция болып жатыр? Сізде болуы мүмкін осындай. Осындай наным сенімдер болуы мүмкін. Болмауы да мүмкін. Ақшаң болса ғана сені сыйлайды, сені құрметтейді. Ақшаң болмаса сені ешкім сыйламайды, сені бейшара көреді. Көп ақшаң болса ұрылар шақырасың. Мысалы көп ақшаң болса ұрылар шақырасың деген установка болса, онда ол адам қанша ақша тапса да дереу оны құртуға тырысады. Немесе беріп тастауға тырысады. Сөйтіп өзі айлыққа дейін ақшасын құрып тастайды да, сосын қарызға ала бастайды ақшаны. Қарызға, кредитке ала бастайды қажеттіліктерін. Чтобы келесі айлықты бірден ұстамай сол қарыздарды жауып тастау үшін. Яғни қарызға өмір сүру. Ол қалыпты болып кетеді. Жалпы қарызды не затқа алуға болады? Ең бірінші сізді өсіретін нәрсе болса, сізді дамытатын нәрсе болса, сіздің табысыңызды өсіретін дүние болса. Мысалы, сіздің кәсібіңіз бар, оборотыңыз 3 миллион теңге. Енді сіз оборотты 10 миллионға жеткізгіңіз келеді да. Иә? Оборотты немесе 3 миллионнан 5 миллионға көтеріңіз келеді. 2 миллион қарызға алыңыз. 500 мың, 600 мың, 100 мың әр адамнан қарызға алсаңыз, оборотты көбейтіп, кейін кәсібіңізді табысын күшейтсеңіз, онда да сенімділік болу керек. Өзіңізге, кәсібіңізге және клиенттерге. Үш маңызды сенімділік. Үшеуінің біреуінде сенімділік төмен болса, тоже ерте ме кеш пе зиян тиюі мүмкін. Бұл жайлы мен баймын курсында айтамыз негізінде. Үш сенімділік жайлы. И соны сенімділікті құртатын блоктарды да жоямыз. Курс сатып алуға қарызға алсаңыз болады, рассрочка алсаңыз болады, кредитке емес бірақ. То есть, әне, процент кредитке емес. Мысалы, сіздің жұмысыңызға соңғы шыққан iPhone 13 керек, иә? Пожалуйста, наличка жоқ па? Қолма қол онда рассрочка алып сол iPhone 13 арқылы жаңағы видео түсіріп клип түсіріп ақша тапсаңыз, иә, ол сізің наныңыз, ол сізге көп ақша алып келеді алдағы уақытта. Вот. Ал егер ақша әкелмейтін нәрсе болса, сізді өсірмейтін нәрсе болса, ондай нәрсеге қарыз алуға болмайды. Тойға, құдалыққа. Иә. Енді кейде экстренный дейді ғой, енді сонда төтенше жағдайда онда иә керек. Мысалы операция жасату керек болады, ол кезде жетпей тұрады, ол кезде қарызға болады. Басқа жерде де жоқ, жоқ және де жоқ.
Егер де сізге қазір мына қатты іштей көлік алуды қалап тұрсыз, 4% кредитпен авто кредит беріп жатыр. Жа 6 миллион, 7 миллион, 10 миллиондық көліктерді 4% там 5 жылға, 7 жылға беріп жатыр. И айына не бәрі бір 50 мың теңге шығады. Иә, сіздің айлық табысыңыз 300 мың теңге. Сіз 10 миллиондық көлікті алғыңыз келіп тұр да. Жаным ау, лучше сначала накопи, потом купи. Өйткені, иә, 50 мың теңге ол көп сумма емес. Бірақ подсознательно ол үлкен жүк болады. Ана құтылмағанша, ана көлікті құдайдай сақтайтын боласыз ғой. Ана ысырып кетпесін, тип кетпесін, бит кетпесін, сүйт кетпесін деп. Ол ұйықтаған ұйқыңыз тыныш болмайды, иә? Вот сондықтан, ну, ондай болмауы да мүмкін, бірақ әдетте солай болады негізінде. То есть, егер ол көлік сізге ақша әкелмейтін болса, иә, тек қана мақтану үшін немесе жаңа көрімдік алу үшін ғана болатын болса, керек емес. Керек жоқ. Матис болса да, одан қайта қолма-қол алған дұрыс. Түсіндіре алдым ба? Яғни екінші себеп бұл ойлау жүйесіндегі негативті наным сенімдердің болуы. Сол жаңа айтқандай ақша қолдың кірі деген секілді. Көп ақшаң болса ұрыларды шақырасың. Екі түсінікті болса екі плюс деп қойсаңыздар, енді үшке өтейік. Үшінші себеп. Үшінші себеп бұл сол белгілі бір табысқа, табыс деңгейіне, нәтижеге дайын болмау. Мысалы, адам 100 мың теңгелік айлыққа жұмыс жасап жүрді, кейін кәсіп бастады, кәсібінде 500 мың таба бастады, 700 мың, миллион таба бастады, бірақ ол миллион теңгені игере алмады. Яғни игеру деген сөз дұрыс жоспарлау, дұрыс бөлу, белгілі бір бөлігін жаңа кәсіпті дамытуға, белгілі бір бөлігін өзіңді дамытуға, белгілі бір бөлігін жаңағыдай тұрмыстық шығындарды жабуға, белгілі бір бөлігін сақтауға. Жоқ, ондай жоқ, ешқандай жоспар жоқ. Тапқан ақшаның бәрін жаңағыдай жеді, ішті, қыдырды, сонымен соңында былай отырды. Ал енді оборотты қамтамасыз ету үшін қарыз ала бастайды, кредит ала бастайды, иә? Басында сол 200 мың, 300 мың, 400 мың, 500 мыңды дұрыс игеріп үйренбеген адам миллионды игере алмайды. Сосын қайтадан ол анау мен кәсіпкермін, менің оборотым миллион деген статустан түсіп қалмау үшін ол бүкіл амалдарды істей бастайды. Тіпті өзіне зиян болса да. Яғни керісінше кәсіптен табыс келу керек еді, ол кәсіпті баға бастайды. Кәсіптен табыс келмейді, керісінше кәсіпті бағады. Вот. Бұл жердегі маңызды дүние адамның нәтижеге дайын болмауы. Неге адам нәтижеге дайын болмайды? Себебі, бұл да сол жаңа екінші себептен шығады. Алдымен ішкі психотравмаларды емдей алмау. Екіншіден мақсат қойды ғой, мысалы мақсат қойды. Соған сол мақсатқа лайықты әрекеттерді білмеу немесе біліп тұрып жасамау немесе біліп тұрып жасады, бірақ соны жасай алмады соңына дейін. Яғни белгілі бір деңгейде қабілет жетпей қалды, білім жетпей қалды да. Сосын ақша бұл өзінше бір энергия, ол өзінше бір катализатор. Ол адамның ішкі ұйықтап жатқан қандай да бір мінезін, иә, қандай да бір әдеттерін оятуы мүмкін. И сол әдеттері мен мінездері өзіне өзгеге зиян болатын болса, онда ол нәтижеге дайын емес деген сөз. Сәйкесінше Алла Тағала оны тестке жібереді. Алла Тағала ол құлын сынаққа жібереді. Сол сынақта көп адамдар сынып қалады. Сол сынақтан автомат түрде барлығы өтеді. Барлығы сол тестке жіберіледі. Не үшін? Нәтижеге дайындалу үшін. Бірақ өкінішке орай
одан барлығы өтпейді. 20% ғана өтуі мүмкін дейді ғалымдардың зерттеуі бойынша. Енді қалай оңай жеңіл тиімді өтуге болады ол сынақтардан? Ол үшін мен баймын деген курсқа қатысу керек болады. Сол жақта соны түсіндіріп айтамын. Келістік па? Бұл үшінші себебі, яғни нәтижеге дайын болмау. Нәтижеге адам өзін дайындай алмау. Нәтижеге адам өзін қалай дайындайды? Біріншіден ол білім. Білім керек ол адамға. Өйткені ол осы күнге дейін 1 миллионмен ғана оборотпен жұмыс жасап келді. Енді 5 миллиондық оборотпен жұмыс жасау үшін оған білім керек. Одан кейін тәжірибе керек. Одан кейін ұстаз керек. Сол нәрсені үйретіп отыратын білім, тәжірибе, ұстаз. Осы үш нәрсе ол адамды жаңағы нәтижеге дайындауға ең тиімді ықпал ететін нәрсе. Өзі де дайындалса, бірақ ол ұзақ болуы мүмкін. Ол ұзақ болуы мүмкін және ауыр тиюі мүмкін ол адамға. Ал егер білім, тәжірибе, ұстазы болатын болса, онда оңай, жеңіл, тиімді жолдармен өте алады. Бәрібір қаласақ та қаламасақ та Алла Тағала бізді дайындайды сол деңгейге. 5 миллионға жеткеннен кейін 10 миллионға дайындайды. 10 миллионға жеткеннен кейін 15 миллионға, 20 миллионға ары қарай өсе береді адам. Бірақ 1 миллионның деңгейінде 15 миллиондық табысты ала алмайды адам бәрібір. Жете алмайды, ондай деңгейде емес. Оның ойлау жүйесі ондай деңгейде емес. Ол 15 миллиондық айлық табысты ол көтере алмауы мүмкін. Не істеймін дейді да, 15 миллион не істеймін мен дейді да. Вот не істеймін деген өзі ол дайын емес. Мінекей негізгі маңыз осы үш себебін айтып өттім. Үш плюс деп жазып қойсаңыздар түсінікті болса. Енді арылу жолдары, да? Қарыздан, кредиттен қалай арылуға болады. Біріншіден ең алдымен ол адам егер мойындамаған болса мойындауы шарт. Мойындауы қажет болады. Бірінші қадам осы. Менің мойнымда 200 миллион теңге қарыз бар. Мойындаймын. Деп бәрімен келісімге келу керек болады. Кімнен қарызға ақша алды? Банк болса банкпен. Менде қазір бұл ақшаны төлейтінде жағдайым жоқ. Сондықтан қайта қарастырып сұраймын, арыз жазып берейін деген секілді. Туысқан, таныс, достарыңыз болса айтып мойындау керек. Жаңағыдай мен енді осыны мен біттім, біттім емес, мен қарызға кірдім қазір. Дәл қазір бере алмасам да, бірақ мен міндетті түрде құтыламын, аз-аздан құтылуға рұқсат беріңіз деген секілді. Міне бұл мойында осы бетпе-бет, көзбе-көз айту өзіңе және басқаларға. Осының ішіне кіретін нәрсе азынан бастау. Мысалы, егер бірнеше қарыз болатын болса, соның ішінде ең азынан бастау керек. Азынан бастаудан құтылу керек. Азынан бастап құтылу өте маңызды. Келесі екінші қадам, екінші әрекетіміз, екінші жасайтын әрекетіміз ол фокусты қарызға емес, қалайтын нәтижеге, қалайтын Б нүктесіне қоямыз. Фокусты қалайтын мақсатқа, қалайтын өмірге, қалайтын образға қоямыз. Бір жылдан кейін мен кім болғым келеді, қандай болғым келеді, қандай деңгейде, қандай дәрежеде, қандай табыс деңгейінде. Сол жаңа модель, жаңа образ қалыптастырып, фокусты соған қоямыз да, и осыған жетуім үшін мен не істеуім керек деп нақты амалдарды бекітіп алып, бүкіл күшті, бүкіл энергияны соған саламыз. Оқу болса оқу, білім болса білім, курс болса курс, жұмыс болса жұмыс, кітап болса кітап болды. Бір жыл бойы сонымен жұмыс жасаймыз. Бір жыл бойы. Сол кезде адам фокус ана қарыздан процеске ауысатта, сонда оның проблеманы шешу потенциалы ашылады. Құдай Тағала да оған жол көрсетеді. Яғни ол іштей өзгере бастайды, Алла Тағала оған сыртқы өзгерістерді
бере бастайды. Келесі үшінші қадам. Үшінші қадам бұл өзіңді нәтижеге дайындау. Өзіңді нәтижеге дайындау. Өзіңді нәтижеге дайындау деген сөз бұл қалай? Яғни сіз мейлі 100 мың табыңыз, мейлі 1 миллион табыңыз, мейлі 10 миллион табыңыз, ол сіз үшін әрдайым қайырлы берекелі болу керек. Егер 10 миллион теңге тапқан табысыңыз сізге үрей әкелетін болса, қорқыныш әкелетін болса, онда дереу не психологқа барып па, не курсқа қатысып па, ішкі травманы емдеу керек деген сөз. Себебі ішкі травманы емдемегенше бәрі бірде біздің проблемамыз ұзаққа бармай қайттан пайда болуы мүмкін. Иә, сіз 100 миллион құтыласыз, бірақ ертең ме кеш пе қайттан 100 миллионға кіріп кетуіңіз мүмкін. Неге? Өйткені ішкі травманы емдеген жоқпыз. Әлі ана өткен шақтағы бір ситуациядан сабақ алған жоқпыз деген сөз. Түсіндіре алдым ба? Вот. Негізгі үш себептері мен үш арылу жолы осындай. Кім не түсінді, қандай инсайттар алды, пожалуйста, бөлсеңіздер. Және 10 ер адамға, 10 әйел адамға осы эфирді поделиться деп басып бөлісіп қойсаңыздар. Кім бөлісті, 20 плюс деп жазып қойсаңыздар. Кіре тұрған кезде қуаныш боялады бойымды. Қуаныш болады, тамаша, тамаша. И сол, бастысы сол ішкі хал ғой. Именно ішкі хал минусқа кетіп бара жатса, онда қарыз ойлаған сайын адам не болады? Депрессияға, стресске түсе береді. Вот. Плюс 20 плюс. Ой, рахмет сіздерге. Жүргендеріңіз қандай тамаша. Алла риза болсын. Алла риза болсын. Мен енді оны отырмын деді. Бәрекелді. Кім өзінен қандай себептер анықтады? Кім өзінен қандай себептер анықтады? Жазсаңыздар комментарийге. Енді жеке талқы жасайық бір адаммен, да? Қарызы бар адам болса, қарызы бар адам қазір эфирге хабарласса. 702-408 тек эфир барысында ғана қосылады бұл нөмір. Так, мені жібердім. О, мені хабарласып жатыр. Ау, бисмилла. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз үй шамар есен ба? Жақсы, шүкір, өзіңізде қалай? Бізде Аллаға шүкір, супер плюс. Атыңыз кім, қай қаладан боласыз? Есімім Сәуле, Ақтөбе қаласынан. Ақтөбе, Сәуле ханым. Жасыңыз? 25-те. Қарыз бар ма? Иә, осы соңғы уақытта есептесем бір 5 миллионға таяу қарызым бар екен. Бір моментте кіріп кеттім, менде мүлде қарыз болған жоқ. Кімге қарыз? Қайда қарыз? Адамға ма? Банкке ма? Банкке менде қарыз. Барлығы банкке ма? Банкте көбі 3 кредит банкте бар, 3 түрлі. Сосын бір аз көп ақшаға жетпейтін бір-екі адамда бар қарыз. Сол уақытта сол кредитті жабам деп алған қарыздарым ол. Негізі кредиттен басталды ғой. Иә. Қашан? Бұрын болды, жалпыстап жүрдім әркімнен. Адамдардан бір 5-10 мың аласың, жалпыстайсың. 150 мың кредит болды, оны жалпыстадым, бәрінен құтылып. И сосын сол уақытта бір кредит алып, рефинансирование жасаймын деп. Соған алдым, одан өзімде ақша алмай қалып тұр. Жоқ деген бір жарты жылдың көлемінде сол кіріп кеткенім қарызға. Не үшін алдыңыз? Біреу рефинансирование жасаймын деп алдым, біреуінде ремонт жасаймыз деп алдық. Ремонттан басталды онда? Иә.
Өзіңіз үйіңіз ба? Бір үйі ма? Ben özümün iyiyim. Өз үйіңіз, иә? Özümün iyiyim. Atanamın iyi o. Aha. Atanağınız iyi. Ya birinci referansiyel önersem de birinci kreditin anneleri ödet bulup sonra özünün üstüne su kreditti alıp sonra sonra o kadar. Ол көбейеді ғой бәрібір. Просто несі азаяды. Иә? Ау? Айына төлейтін ақшаңыз азаяды да, бірақ қарызыңыз көбейеді ғой. Ya. Жақсы. Ал қараңыз, сіз қазір ата-анаңыздың үйінде тұрасыз ба? Или бөлек па? Ата-анаммен тұрамын. Ата-анаңыз сізден сұрады ма? Үйді ремонттауға ақша бер деп. Әлде сіз өз Жоқ. еркіңізбен Алу керек болды, сосын мен ал қарап дедім ба? көрейін, мүмкін маған береді шығар деген ниетпен алдық қой. Ол мені маған берді, сонымен солай. Сізге ал деген жоқ. Жоқ. А ремонт не үшін керек болды? Той болды ма, или бір нәрсе болды ма, не? Жоқ, еще болған жоқ, жай ремонттау керек болды да, солай ремонттадық. Қанша? Себебі оның алдында үйде квартиранттар тұрған ғой, солар үйді асып кеткеннен кейін үйді қайтып қалпына келтіру үшін ғой. Қанша алдыңыз ол кезде? Ау? Қанша кредит алдыңыз? Сома. Рефинансирование жасау үшін 1,5 миллион алдым, бұдан кейін 2,3 миллион қайтадан үстінен жаңағы заттар алып, бірін үстін бірін жабуға общика соманы есептесе почти 4 миллион болып кеткен ғой. Осы мы жақсы жақсы. Қараңыз, бұл жерде мына бірінші себепті айттым ғой мен. Сенімділік жетіспейді адам өзіне. И сөйтіп өзінің құндылығын сезбейді, өзінің бағасын сезбейді. И сол бағасын көтеру үшін тынашаның ішінде 33 туысқанына iPhone алып береді дедім ғой. Сіз не істеп жатырсыз қазір? Ата-анамның алдында өзім дәлелдеп отырмын ба? Ата-анаңыз алдында мен жақсы баламын, мені жайдан жай баққан жоқсыңдар, мен үміттерімді ақтап жатырмын деген бір ұранмен, иә, іштей бейсана түріндегі ұранмен не істедік? Кредит алдық. Қазір мен сізге алып беремін и күшті ремонт жасап мәселеңізді шешіп беремін деп. И чё? Қалай болды сосын? Бағаңыз көтерілді ма? Жоқ. Баяғы атыңыз кім дедіңіз? Сәуле. Сәуле. Баяғы Сәуле сол Сәуле болып қалды. Иә. Жоқ, плюс еще кредит 5 миллион. Қарыз 5 миллион. Енді қараңыз, сіз ата-анаңызға қызмет еткіңіз келді, иә? Қызмет еткіңіз келді. Бірақ ата-анаға қызметіңізді сіз ақшамен жабуға тырыстыңыз, кредитпен жабуға тырыстыңыз. И ол нәрсе шынайы қызмет етуден алшақтап жіберді. Ата-анаңызға сіз типа спонсор болдыңыз да. Ал ата-анаға, әке-шешеге шын мәнінде кім керек? Бала керек. Баласы керек, бала керек, дұрыс па? Баласы керек. И көп ата-ана мен баланың арасында қарым-қатынаста именно осы нәрсе ұмытылып кетеді да. Балаға шын мәнінде әке-шеше керек. Ал әке-шешеге шын мәнінде бала керек та. Ешқандай спонсор да керек емес, ешқандай жаңағыдай қорғауыш, не деуші еді анау, мұғалім, бастық керек емес, просто бала керек та, бала. Түсіндіре алдым ба? И жалпы қалай ата-анаңызбен қарым қатынас? Кіммен қарым қатынас кішкене не болып тұр? Ушу болып тұр. Бөлек тұрады, басқа қалада семьясымен. Әкеңіз бөлек?
маңызы мамамды бөлек. мамамен тұрамын. Маңызы бөлек тұрасыз. Әкеңізбен қарым қатынас қалай? Ну, вроде жақсы, араласамыз, но бірақ менде ішкі реніш бар сияқты. Ішкі реніш бар. Вот міне. Сол ішкі ренішті, сол ішкі травманы емдемегенше, иә? Әкеңізбен қарым қатынасты рухани деңгейде реттемейінше шынайы бала боламаймыз да әкемізге. Бала боламаймыз. Реніш ұстап тұр. Ал ризық ол әкеше арқылы келеді, әкеше канал арқылы келеді, әкешенің табанының астында жәннат. То есть біз егер әкемізді қабылдамасақ, әкемізді іштей ашу ызамен қабылдамай тұрсақ, бала болмай тұрсақ әкемізге, онда әкеміз арқылы келетін ризықты каналдарын жабамыз. И негізінде әке арқылы келетін жаңағы ризық, иә, ол қамқорлық. Қамқорлық. Ол ақша, табыс, немесе жаңа қызмет, абырой. Және есімнен шығып тұр. Тағы үшіншісі есімнен шығып тұр. Вот. И мен байқаған практикада қайсы бір адамда әкесімен проблема бар, сол адамда ақшамен проблема болады автоматты түрде. Қайсы бір адам әкесімен қарым қатынасы дұрыстай бастайды, сол адамның өмірінде де ақша көбейе бастайды. Қайсы бір қыз бала әкесімен қарым қатынасы күшті, ол кісімен ақшамен проблема аз, тіпті болмайды. Мен де бұрын университетте жүргенде ол кісімен жақсылық қатынас ұйым ол бұрын 7 жыл бұрын ажырасып кеткен ғой. Оқуымды төлеп сөйтіп жүрдім, мен қалай оқу бітірдім, ол маған ақша да бермей қалды, алимент төлейді да менің балаларға. Маған ештеңе бермейді, содан менен реніш пайда болды, маған ештеңе бермейді. Ну Қалай вот. университет бітірдім, жұмысқа кірдім, басынан ешқандай қарызым болған жоқ. Осы соңғы бір жылдықта менде қатты оянып кетті сондай сезім да. Сөйлеспеймін, мысалға 6 ай 5 ай сөйлеспеуім мүмкін, Ну бір вот. сөйлесе ұрсып қаламын, мен көтере алмаймын. Солай да бір моментте алдында тек сразу кіріп кеттім мен. Ну вот. Енді не істеу керек? Білмеймін, Достасу керек қайтадан. дұрыстағым келмей ма, әлде бір дұрыстасам бір нәрсе болатын сияқты ма, менде қорқыныш та. Еш нәрсе болмайды, ешқандай қорқыныш болмайды. Просто енді ол ақша үшін істемейсіз ғой, просто ол алланың бұйрығы ғой, әке шешеңе қарсы шықпа деген. Қой ол алқаш болсын алқаш болмасын, халық жауы болсын болмасын, ол сенің әке шешең ғой, все, точка. Оған Сонымен тұнып қарсыламаймын. тұрсам да, мен соны істей алмай жатырмын да. Қанша жерден Онда көмек практика сұраңыз. істеймін. Онда көмек сұраңыз. Онда мамандардан көмек сұраңыз. Психологтан, психосоматологтан, коучтан ба. Жоқ, мен коучтан да, мен жаңағы немен де жасап көрдім. Подсознаниемен жаңағы нені, гипнозбен де жұмыс істеп көрдім да, мысалға. Ну сонда да менде кетпейді, мен ішімде тұрып қалған. Вроде кетесің ол жерде жұмыс жасағаннан кейін, Онда ол но шамалы уақыттан именно кейін ол қайтадан әдіс, пайда болады. именно сол әдіс сіздің жағдайыңызда пока көмектескен жоқ. Бірақ әдістер көп қой. Әдістер өте көп. И именно бір маман ғана көмектеседі деген сөз емес. Мүмкін 20-шы маманның көмектесетін шығар сізге. Мүмкін сіз 20-сында ғана дайын болатын шығарсыз. Ол сізді дайындайтын ступенькалар ғой. Мысалы, біздің курсқа келетін кісілерде маған дейін бірнеше адамға қатысып келеді. Бірақ именно біздің курста ғана ашылады, трансформация жүреді. Бірақ ол дегеніміз ана адамдардың курсы әсер етпеген деген сөз емес. Просто ол курстарда олар дайындалды, жан дүниесі дайындалды. Солай сол дайындықтың нәтижесінде ашылып жатыр. Егер дайындық болмаса ашылмауы мүмкін. Сондықтан адам дайын болу керек бірінші. Сол нәтижеге, кешіруге, дос болуға,
бала Мен болуға. кешіруге дайын болмай тұрмын ғой. Конечно, конечно. Кешірсем ғой, будто мен ұтылып қалатын Сол дайын сияқтымын да. болмағаннан кейін де Алла тағала, наверное, сізге осы ситуацияны тудырып жатыр. То есть бәрібір де сізді ол Алланың бұйрығы ғой. Егер Құдай солай бұйрық берген болса, онда ерте ме кеш пе сынақ арқылы соған бағындырады бәрібір сізді. Пока 5 миллион болып тұр. И ол сынақ күшейе береді. Егер ана бұйрықты шынайы өз еркімізбен орындамасақ. Түсіндіре алдым ба? Evet, istedim. Молодец, молодец. Aşmayın, ben alıp Ну конечно, қасар соғып жатыр өйткені. Қасар соғып жатыр. Бас неден ауырады? Қасарысқаннан ауырады. Оң жақ па, сол жақ па? ауырады. Енді бұны жаймен қорытып, мойындап, ең бастысы мойындап, келісіп қабылдағаннан кейін ғана, наверное, процесс басталады. Түсіндім. Рахмет. Жақсы, Сәуле ханым, мен сізге шын жүректен бақыт тілеймін. Әке шешеңіз шынайы бала болып, сол бала болудан бақытты сезінуге тілектеспін. Спонсорлық Рахмет. деңіз. Жақсы, сау болыңыз. Алла разы болсын, Алла берекесін арттырсын. Кім не түсінді Сәулемен болған сұхбаттан, кім қандай инсайт алды? Тағы да сұранамын, 10 ер адам мен 10 әйел адамға осы бүгінгі супер мега сабағымызды жіберіп қойсаңыздар, мына жерде полиция деген белгі бар. Телеграмға аудио нұсқасын салып қоямын, оны да бөлісіп қойсаңыздар өте керемет болады. Сұранамын сіздерден, және де YouTube-қа саламын, YouTube-тан да бөліссеңіздер болады иншаалла. Егер Инстаграмнан көріп қалған болсаңыз, міндетті түрде бөлісіп қойсаңыздар болады. Кім қандай инсайттар алды, кім қандай не алды, сабақ алды. Реніш болған дейді, менің де әкем мен 6 жасымда қайтыс болған дейді. Инсайт дейді, қандай инсайт алдыңыз? Әкеміз қайтыс болып кетсе не істейміз дейді. Ешнәрсе етпейді, қайтыс болып кетсе де трансформация жасауға болады. Әрекет жасаймын, бәрін біземіз дейді. Бізді тастап үйсіз қаңырып жүрдік деп. Ну вот, көрдіңіз ба? Проводка сай алмай тұр дейді. Ақша әкемен қарым қатынасқа байланысты. Ақша әкемен қарым қатынасқа байланысты. Иә, дұрыс айтасыз. Өйткені ер адам бұл сыртқы әлемге жауап береді. Иә, ал ақша ол сыртқы әлемнен келеді. Ішкі әлемнен келмейді. Әйел анасымен қарым қатынас ол ішкі әлемге жауап береді. Яғни отбасында қарым қатынасқа жауап береді. Кез келген баланың анасымен қарым қатынасы дұрыстауы ол өзімен, әйелмен, қоршаған ортамен қарым қатынасты дұрыстауы. Кез келген бала әкесімен қарым қатынасы дұрыстауы ол сыртқы әлеммен қарым қатынасты дұрыстауы. Ол жаңа клиентпен, бастығымен, яғни ақша келуі мүмкін көздер бар ғой, солармен қарым қатынасы дұрыстайды, сәйкесінше ақша да келе бастайды. Әкем маған ренжіді сияқты сезім болды, ақыл кеңес айтқанда тыңдамаған едім дейді. Вот, егер сондай реакция болатқан болса, онда іште сізде қалып кеткен. Қалып кеткен. Трансформациялап көріңіз, Айдахан. Ата-ананың бетін ақтау керек деп солай жасап кетсекші, ақшалай материалдар жағдайдан көмек беруге талпынып, сонда дұрыс емес пе дейді. Ата-ананың үмітін қалай ақтайсыз? Ата-ананың үмітін спонсорлықпен ақтай алмайсыз. Ата-анаңыздың үмітін көлік әперіп ақтай алмайсыз. Оның бәрі өтірік, иллюзия негізінде. Ата-ананың үмітін тек қана бала болу арқылы ақтай аласыз. Все. Все, болды. Бала болып көркем мінезді түрде қарым қатынаста бола білсеңіз, соның өзі жеткілікті ғой. Иә, ризық несібін беретін Алла ғой.
Бирок Алла Таала буйрук берип койду го бизге. Куранда не деп айтты? Атаңаңа каршы чыкпа, үктеме, түктеме. Просто иштей түктеме, фу деме. Фу дедің бе, все уже. Туған күніңізбен дейді. Бүгін емес жандарым, сол ертең туған күнім. Ертең менің туған күнім. Ертең менің туған күнім. Шала 34-ке келем. Ендір қазір ойлап отырмын, әкем қайтыс болды, оның кінәсі жоқ. Алланың бұйрығы дәм тұзы бітті, ол өмірден өтті, әкемнің кінәсі жоқ екен. Ну, конечно, кінәсі жоқ. Сіз оған жауап бермейсіз. Ол да жауап бермейді. Иә, көркем мінезді болу керек ата-анаға дейді. Дұрыс, әке ренішті қалай кетіреміз? Әкеге, анаға ренішті қалай кетіреміз? Анаға деген ренішті қалай кетіреміз? Оның барлығы мен баймын деген курста бар. Мен баймын деген курста арнайы модуль бар. Қарыздан қазір мен көрсетейін. Жаңа таңертең шығардым ғой, қателеспесем. Мына жерде кішкентай болып көрініп жатыр ма? Басқасын көрсетейін сіздерге. Міне. Міне мен баймын деген курста модульдер бар. Бірінші модуль. Жалпы 60 күнге созылады бұл. Енді кімге ақпарат керек, пожалуйста, осыны тыңдап алуға кеңес беремін. Сұранамын. Иә. Бірінші модуль ол байлық. Жалпы байлық деген стереотипті дұрыстаймыз. Мидаға ойлау жүйені дұрыстаймыз ең бірінші. Байлыққа деген, ақшаға, табысқа деген установкалар дейді ғой енді түйсігіміздегі сол программаларды бірінші дұрыстаймыз байлыққа деген. Өйткені фундаменталды соны дұрыстамасақ, ақшаға деген көзқарасты, байлыққа деген көзқарасты дұрыстамасақ, қалған бәрі бес тиын болады жаным сол. Екінші модуль ол айқын мақсат, яғни Б точка. Яғни екі айдан кейін қандай нүктеге жеткіміз келеді. Екі айдан кейін, алты айдан кейін, бір жылдан кейін деген секілді. Өйткені барат нүктеміз бейтаныс болатын болса, онда біз жүретін жолымыз бейтаныс болады. Үшінші модуль енді әрекет етуге қорқыныштар болады адамда. Курсқа қатысқанның 99%-ында қорқыныш болады. Курсқа, тренингке қатысқандарда әртүрлі қорқыныштар. Әдетте ол жатыс шақта. Сол қорқыныштарды трансформациялау керек болады. Өйткені қорқыныш адамды алға қарай жылжытпайды. Сіз мақсатты бекіттіңіз, әрекеттерді білесіз, амалымыз жаңа біреу айтты, әрекет білемін деп бірақ жасамайын дейді. Неге? Өйткені іштей бейсаналы түрде, мүмкін түйсігінде жасырын қорқыныштар болуы мүмкін. Иә, қорқыныштар болуы мүмкін. Мысалы, алдында мен үй алатын кезде 15 миллион теңгені апарып беру мен үшін қорқыныш болды. Неге? Өйткені 15 миллион қаз алатын болсам банктен, мен артынан келіп ұрлап кетеді дегендей. Банктегі адамдар налог жасайды дегендей. Вот. Үстімде майда-майда нүктелер пайда болды. Аллергия қосып кетті. Оказывается, ол жасық шағымда орнатылған екен қорқыныш. Жоғалтып алу қорқынышы, үлкен нәрсені. Төртінші модуль бұл реніш және ашағымын ашу. Осы жерде біз әкешемізге деген әр түрлі негативті эмоцияларды трансформациялаймыз. Ең күшісі ол реніш. Реніш сол именно әкемізден, анамыз арқылы келетін, сол каналдар арқылы келетін ризық несібін ашамыз, каналдарды ашамыз. Сөйтіп ақша ағымын ашамыз иншалла. Бесінші модуль денсаулық пен энергия. Өйткені нәтижеге дайын бол деген осы. Егер денсаулығымыз болмаса, иә сіз миллион тауып жатсыз, 5 миллион тауып жатсыз, бірақ денсаулық болмаса, энергия болмаса, бес тиын болады барлығы. Сондықтан денсаулық пен энергияны дұрыстаймыз. Алтыншы модуль түйсік және оның қызметін іске қосамыз. Түйсік бұл біздің навигаторымыз. Түйсік бізге әрдайым дұрыс жолды көрсетіп отырады. Түйсік бізге тиімді, оңай, жеңіл жолдарды айтып отырады. Сондықтан біз түйсікті іске қосамыз осы жерде. Оның қызметтерін іске қосамыз. Жалпы түйсіктің 7 қызметі бар, соны дұрыс тиімді қолдану үйренеміз. 7-ші модуль блоктарды трансформациялау. Бізде бейсаналы түрде және түйсігімізде жасырын блоктар болуы мүмкін. Мысалы, кімде ақша деңгейі тоқтап қалды. Белгі бір потолыққа жетті де, ары қарай жүре алмай жатыр. Қанша курсқа қатысты, қанша тренингке барды, қанша адаммен продукт жасады мысалы, бірақ өзгеріс жоқ. Өзгеріс жоқ. Неге? Өйткені жасырын блоктар болуы мүмкін, өз білмейтін. Сол жасырын блоктарды трансформациялауды мен сіздерге үйретемін. Өте оңай жеңіл әдісі бар. 8-ші модуль ол қаржы және оны басқару. Ақша мен қаржының айырмашылығы неде?
қаржы деген не? Ол қаржыны қалай басқарамыз? Бұл жерде енді қаржылық сауаттылықты үйретемін сіздерге. 9-шы модул қарыз және оны басқару. Кімде қарыз бар? Пожалуйста. Осы 9-шы модульде қарызды қалай басқару керек? Қалай оны тиімді, оңай, жеңіл түрде құтылу алгоритмін жасау керек? Соны үйретеміз. 10-шы модул табысы еселейтін ресурстар. Яғни бізде табыс тек қана бір ғана ресурс емес, бірнеше көздерден келетіндей ресурстар бар. И сол ресурстарды қосуға болады. Түсініңіз бе? Табысы екі еселейтін, үш еселейтін сіздің ішкі ресурстарыңыз жатыр, ұйықтап жатыр. Соны іске қосамыз. Сол потенциалды ашамыз. Түсініп алдым ба? И сәйкесінше табыс көбейеді. Алланың қалауымен. 11-ші модул нәтижеге ықпал ететін құралдар. Нәтижені біз гарантия бере алмаймыз. Ешкім нәтижені гарантия бере алмайды. Нәтижені беретін Алла. Бірақ соған ықпал ететін құралдар бар. Алла Тағала сондай бізге құралдар беріп қойды. Сол құралдарды дұрыс жерде дұрыс қолдансақ, иншалла нәтижеге ықпал етеміз. 12-ші модул ол саналық құндылық. Егер адамның құндылығы дұрыс болмаса, дұрыс қалыптаспаса, біліңіз, оның ақшасы көбейген сайын оның өмірі зиянға кетуі мүмкін, минусқа кетуі мүмкін. Құндылық дұрыс болмаса, тапқан табысы берекесіз болады, қайырсыз болады. Сондықтан құндылықты не істейміз? Саналы түрде дұрыстап аламыз және бекітіп аламыз. 13-ші модул өзіңді еркін таныстыру. Яғни бұл жерде ораторлық инструменттерді үйретемін сіздерге. Ораторлық инструменттерді қалай кәсіпте, қызметте, жұмыста тиімді қолданып, өзіңізді жақсы таныстыра аласыз. Мына қазір ғана Гүлжан К деген кісі 120 мың теңге төлеп тіркелді. Молодец. Ошым екі адам, үш адам уже тіркеліп қойды. 20 адамның үш адам тіркеліп қойды. 17 орын қалды. Келесі соңғы модуль, 14-ші модуль, енді бұл ең мықты модульдердің бірі, ресурстық жағдай. Ресурстық жағдай. Именно адам қай уақытта ресурстық жағдайда бола алады және сол ресурстық жағдайға жету үшін не істеу керек? Жалпы 3 фаза бар. 3 фаза бар ресурстық жағдайдың. Именно соның екінші фазасында көп адамдар қалып қояды, шыға алмай, стрессте, депрессияда. Ал 95% жаңағы ресурс ол үшінші фазада. Сол үшінші фазаға өту үшін не істеу керек бізге? Соны үйренесіздер. Все, осы 14 модуль, я? Бұл сіздің 14 құралыңыз ғой. Сізді іштей және сырттай бай қылатын мықты құралдар. Бұл құралдарды өзім қолдандым. Пайдасы тиді. Қаншама шәкірттерге үйреттім. Пайдасы тиді, Құдайға шүкір. Енді осы нәрсені сіздерге үйреткім келеді. Сіздерге де пайдасы тисе екен деймін. Сіздер де осыны қолданып, рухани тұрғыда, материалдық тұрғыда бай болғандарыңызды шын жүректен қалаймын. Өйткені Аллаһтың беретін ризығы, несібесі шексіз. Шексіз. Просто біз соны аламаймыз және біз соған өзімізді дайындамаймыз. Сәйкесінше ол нәрседен қол үзіп қаламыз. Алланың беріватқан ризық несібесі бұл жауатқан жаңбыр секілді. И сол жаңбырды әркім әрқалай жинайды. Біреу кішкентай қасықпен жинайды. Біреу тостақпен жинайды. Біреу керсенмен жинайды. Біреу үлкен ваннамен жинайды. Вот осы курстың мақсаты жаңағы сізде қасық болса, сол қасықты үлкейту. А қасты үлкейту деген сөз ол рухани дайындық. Құран айтады, өзіңді қайсы бір қауым өзін өзгертпейінше Аллах олардың жағдайын өзгертпейді. Өзін өзгерту деген осы. Осы мен баймын деп соған дайындау. И сәйкесінше шынменде Құдай Тағала соған жағдай тудыра бастайды. Төрт қатысушы умра қажылыққа барып қайтты. Осының арқасында, осы курстың нәтижесінде. Бірінші Алла, бұл курс себепкер. Бір кісінің
ойламаған жерден табысы көбейді. Бірнеше адам қатысушы курстың ақысын екеселеп өтеп алды. Енді бұл курсқа мен жан тәнімді салдым. Бұл жаңа курс. Бұған дейін бұл болмаған. Бұндай курс. Бұл курстағы инструменттерді игеруіме маған бірнеше жыл уақыт кетті және 4 миллионнан астам шығын кетіпті ақша жағынан. Оған еще энергияны, уақытымды қоссаңыз болады. Яғни ең бастысы маған сенсеңіз болғаны. Бол мен алмасын ақынға сенемін. Бастысы сол. Сізден сенім керек. Және тіркелу болды. 60 күн бойы жұмыс жасаймыз Құдай қаласа. Келістік па? Кім келісті? Келістік деп жазсаңыздар. Ұстаз өзіңіз жасайсыз. Өзіңіз жұмыс жасайсыз иә? Сонда тікелей дейді. Иә, бұл курстың авторы мен өзіммін ғой енді. Барлық видеолар, техникалар бәрін өзім жасап дайындап қойғанмын. Көмекші кураторларыңыз болады. Және Zoom эфир болады бізде айтпақшы. Zoom эфир болады. Zoom эфирде жеке талқы жасаймыз. Сол жерде сіздермен жеке талқы жасаймыз. Ол жабық болады. Ашық болмайды, жабық болады. Курс қанша? Қанша осы курс? Қанша? Қанша? Қанша дейді. Курс қанша? Кері байланыс болады. Кураторлардан кері байланыс болады. Күнде. Сосын Zoom эфирде менен кері байланыс болады. Енді қараңыздар, ертең менде туған күнім болады. 25 сәуірде менің туған күнім иншаалла. Сол туған күніме орай бұл курстың бағасын мен скидкамен беріп отырмын және тек 20 адамға ғана. Егер де сіз ішкі блоктардан арылғыңыз келсе, табыс бір деңгейде тұрса, қарыз кредит көбейсе, рухани кризис сезіп жүрсеңіз, тапқан байлықтан ләззат сезбесеңіз, міне бұл симптомдар. Осы симптомдар сізде болып жатса, онда ішкі ақша блоктарын шеше бастайсыз. Осы курс барысында рухани байлықтың көздерін ашасыз, байлыққа апаратын жаңа сценарий жазасыз. Нәтижесінде рухани және материалдық байлықты балансқа келтіре бастайсыз, иншаалла. Енді қараңыз, бұл курстың бағасы мерзімі 60 күн, 2 ай. Онлайн режимде, кесілген мемлекеттен, кесілген қаладан қатыса аласыз. Бұның құндылығы 600 мың теңге. 600 мың теңге бұның құндылығы. Скидкімен 300 мың теңгеге түсіргенбіз. Одан кейін қазір міне 120 мың теңге 24 сағатқа беріп отырмыз. Өйткені ертең бастап кетеміз. Ертең бастап кетеміз. Төртінші легіміз басталады ертең. 24 сағатта 120 мың теңге тіркеле аласыз. 6 айға бөліп төлеу каспи рассрочка бар. Ол да бүгін бітеді. Бүгін кешке дейін ғана каспи рассрочканы қоса аласыз. 120 мыңды 6 айға, айына 20 мыңнан түседі. Сондай каспи арқылы алсаңыз болады. Немесе бізден 2 айға рассрочка алсаңыз болады. То есть қазір 60 мың теңге төлеп, келесі 60 мыңды келесі айда төлеп қатыссаңыз болады. Егер рассрочка, каспи рассрочка алмаймын десеңіздер. Немесе бірден 120 мың теңгені төлеп қатыссаңыз да болады, пожалуйста. Бұл баға тек қана бүгін ғана жандарым сол. Және менің туған күнімнің құрметіне орай сіздерге сыйлық жасап жатырмын ғой. Сіздерге сыйлық жасап жатырмын. Соңғы бағасы 195 мың теңге болған негізінде. 195 мың болған соңғы бағасы. Сонда қанша скидка болып отыр сізде жаным ау? 480 мың теңге скидка болып тұр ғой. 480 мың теңге скидка менен подарка. Бізден подарка сізге. Ал сізден бізге подарка осы курсты алып, қатысып бай болу ғой. Рухани тұрғыда, материалдық тұрғыда бай болу. Соның тұқымын себу. Мен шын жүректен қалаймын. Шын жүректен қалаймын. Тек осы бүкіл әлемдегі адамдар
шынайы түрде бай болса екен, шынайы түрде бай болса екен, иллюзиялық емес, шынайы түрде рухани тұрғыдан, материал тұрғыда бай болса екен. Бүкіл осы курстағы жоспар, модуль, мақсат соған негізделген, соған бағытталған. Соған негізделген, соған бағытталған. Бұл курсқа қатысатындар менің рухани дәрісіме тегін қатысады. Соны айтып қояйын. Рухани дәрісім ол 100 мың теңге тұрады. То есть 100 мың теңге рухани дәріске сіз 2 ай бойы тегін қатысасыз. Сондай тағы плюсі бар. Тағы плюстер көп негізінде. Оны кейін курсқа тіркелгенізде айта жатады. Кестік па? Осы алмасын сабақтары неге қымбат дейді? Жаным ау, құндылығы. Құндылығы жоғары ғой. Құндылығы жоғары. Яғни, мынандай бір сөз бар. Егер сіз көп табыс тапқыңыз келсе, онда қымбат курс сатып ал дейді. Қымбатқа курс сатып ал дейді. Өйткені сен алмен өзің қымбатқа курс сатып алмасаң, онда курсыңды қымбатқа сата алмайсың. Неге? Өйткені өзің дәмін көрмедің ғой. Дұрыс па? Мысалы. 2 миллион теңге, 2 миллион теңгелік көлік мініп жүрген адам 30 миллион теңгелік көлікті алуға талпынбайды. Түсіндіре алдым ба? Өйткені ол дайын емес әлі. Сондықтан ол адамға жаймен соған өзін дайындайды. 5 миллионды қалады, 10 миллионды қалады, сосын 15 миллиондық, сосын 20 миллиондық, сосын 30 миллиондық қалады. Өйткені мен өзім сол этаптан өттім. Мен Lexus-қа дейін Camry 70 болды, Camry 70-ке дейін Kia Sportage болды. Вот. Бірден мен Lexus-ты армандай алмадым. Жәймен этап бойынша болды да. Сол секілді сіз өзіңізге осы 120 мың теңгелік курсты рұқсат бермейінше, иә? Онда үлкен табысқа рұқсат бере алмайсыз. Неге? Себебі үлкен табысты табасыз ғой. Оны құр жинамайсыз ғой. Оны жұмсайсыз ғой. Дұрыс па? Жұмсаған кезде қысылады адам іштей. Қысылады. Қысылғаннан кейін қайттан табысы төмендей бастайды. Неге? Өйткені ол нәтижеге дайын болған жоқ. Сондықтан нәтижеге дайын болу осындай курстарды, именно қымбат курстарды алудан басталады. Немесе өзіңе қымбат заттарды алудан басталады. Бірақ ол қымбат зат алу деген сөз пайдалы, пайдасызды деген сөз емес. Именно пайдалы. Пайдалы болған дұрыс. Пайдалы. Кейбіреулер мысалы айлық табысы 5 миллион, бірақ әлі өзіне рұқсат бермейді. Рұқсат бермейді. Сапалы жақсы киім алуға. И сәйкесінше ол 5 миллионын көтеріле алмайды. Көтеріле алмайды. Түсіндіре алдым ба? Вот сол себепті мен өз тарапымнан 100% сенімдімін. Мына баға толығымен ақтай алады. Қазір мен беріп атқан баға сіз беріп атқан жаңағы баға бар ғой, төлеп атқан ақшаңыз мен беріп атқан құндылық, курс беретін құндылық бірнеше есе жоғары болады. Жеке консультация қанша офлайн дейді? Жеке консультация менде 300 мың теңге бір сағат. 300 мың теңге. Бірақ қазір Рамазан айының құрметіне скидка болып жатыр. 111 мың теңге. Бір сағат 111 мың теңге. Рамазан айында үлгеріп қалыңыздар. Келесі аптаға орындар бар. Келесі аптаға орындар бар. Бөліп төлесе бола ма? Иә, 2 айға бөліп төлесеңіз болады, немесе кассамен 6 айға бөліп төлесеңіз болады.
мен алмастардың сабағын алуға болады дейді. Ой, рахмет. Раушан ханым бар ма? Мен баймын курсына қатысқан Раушан ханым. Мен баймын курсына қатысқан қатысуға бар ма қазір қарап отқандар? Кім тікелей эфирге қосыла алады қазір менімен? Тікелей эфирге қосылып бір 5 минут отзыв кері байланыс жасап бере аласыз ба? Мысалы сіз ақша төлеп оқыдыңыз ғой. 100 қанша? 150 мың төледіңіз ба? Или иә, бірінші лек 150 мыңнан болды қателеспесем. Содан кейін 195 мың или 185 мың ба, 195 мың ба болды. Скидкамен олар, и то скидкамен. Бар. Аружан, сіз ба? Сізді қосайын, иә? Психолог клиент қабылдайын десем қорқыныш бар дейді. Иә, трансформациялау керек. Именно осы мен баймын курсында жасырын қорқыныштарды трансформациялайтын техника берем. Рет түлігі бола ма? Рет болады. Рет те ба? Ой, мынау. Саламатсыз ба? Өзіңізді қаратсаңызшы. Батиске. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Қайырлы күн, қалайсыз? Раушан ханым, сіз ба? Я, менмін. Қызылорда. Байқоңыр. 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 Байқоңырдан қатысқан Бай ханым. Я. Қай топқа қатыстыңыз? Екінші лекке. Мен баймын ғой. Бітірдіңіздер сіздер, иә? Молодцы. Қалай болды курс? Сіз қаншадан қатыстыңыз? Мен 150-ге. 75-75-тен. 150-ге қатыстыңыз. Қалай болды енді курстар? Жаңа 14 модульді өттіңіз. Курсқа дейін қандай болдыңыз? Курсты алатын уақыттағы не ойладыңыз? И алғаннан кейін өту барысында қандай өзгерістер болды? Енді 150 мың үшін мысалға сіздің алдыңыздағы не бір түрлі расходтар? Небір түрлі алдыңыздағы сынақтардың алдын аласың біріншіден. Себебі мына қазіргі істеп жатқан жұмысыңның берекесін алған кезде, берген кезде, сен оны түсінген кезінде, сен мына құндылықтың бәрі өзіңдікі емес, Алланікі екенін түсінгеніңізде ішіңізде взрыв болады енді. Себебі іште қорқыныш болған екен. Миллиардтап, миллиондап тапқан кезде мен тәкаппар болып кетпеймін ба? Мен өзімді басқаша сезінбеймін ба деген. Аласыз, себебі ол сенікі емес, ол берген Алланікі, сол Алла қайтадан өзінің иесі. Соны түсіндім. Ең мақты іштегі бір керемет бір сезім содан болды. Инсайт. Және өзіңнің ниетіңді жөндеу, төрт сұрақ арқылы кім үшін істеймін, кімге керек, кім қалады, Алла қалады, себебі жаратылысымыз Алла болғаннан кейін әрине тұрып қалды. Рухани дәрістер ғой. Yeah, өте керемет. Маған ең керегі, негізі ақшаны көбейтуге келгенімен маған сол қазір важный болмай қалды ол нәрсе. Жан дүниеңізге негізі сол керек болды, дұрыс па? Рухани байлық, рухани байлықтың көздерін ашу. Көбінесе адам рухы шөлдеп тұрады да, рухани байлығы кедей болып тұрады да, сөйтіп соны материалдық байлықпен толтыруға тырысады. Бірақ ол олай болмайды негізінде. Материалдық байлықпен рухани байлықтың орнын жаба алмаймыз. Ол мүмкін емес. Рухани байлықтың орны бөлек. Онымен бөлек жұмыс жасаған дұрыс. Материалдық байлықтың орны бөлек. Екеуі балансқа келгенде адамда тыныштық пайда болады. Көңілінде, жүрегінде. Наверное, сізде сол тыныштық пайда болды. Себебі мен ізінен жүгірмеймін ғой қазір. Миллион табуым керек, мен срочно, мен осындай доход болу керек менде деп. Оны Алла тапсыра салып, өз жөнімен болғанша жасап жүре беремін. Аха, супер. Тамаша. Енді төлеген ақшаңыз ақталды ма? Әрине. Даже ондай ақшаға
Kanca problemim çeşisin o, bizim ömrümde bu uçakta. Atana men karım katnastı, durstau, meditasyası, teknikaları esinizde mi? Akemen boldı, akemen arak işken duralı boldı. Onu tüsündüm. Себебі ол кезде сондай жағдайда өзінің сол моментте сондай проблемасын солай шешемін деп ойлаған. Бердіңіз оның орнына өзің, иә, оның орнына өзіңді қойып, стульчик әдісімен жасап шықтық. Иә, қорқыныш, қорқыныштар болды ма? Негізі қорқыныш 20 күн марафонның ішінде шешілген сияқты көбіне. Аха, сіз оған дейін қатысқансыз ғой 20 күндікке. Алмашы, фаза, үш фаза. Жүрек соғысы. Я. Керемет. Себебі, шынымен де беріп көреді 5%-ті, одан кейінгісін тағы да сынақтарға түсіп, және өзіңді дайын болған кезімде ғана Алла Тағала тағы да сізге сондай құдіретті потенциалды беретініне керемет әдіс енді. Я вот соны түсінген кезде уже проблемалар проблема болмайды. Байқайсыз ба? Иә. Түсінесіз. Ол бәрібір де солай болады. Ең бастысы бұл тесттен өтуіңіз керек. Иә. Еще тесттен өту алгоритмін білдіңіз, иә? Керемет. Тамаша. Керемет. Бәріңізге қатысуды нәсіп еттің Алла Тағала. Осындай Рамазан айында осындай өзгерістерді өзіңіздің алдындағы болатын қаншама проблемаларды шешуді маған нәсіп етсін. 20 мың теңге ол ештеңе емес қазірде. Осы бүгін ғана Кәмшат ханымға жазған тұғын, анама да алып бергім келіп сый ретінде. Бәрекелді. Дұрыс, дұрыс, тамаша. Байқоңырға дұға сәлем, Раушан ханым. Өте қуаныштымын, рахмет бөліскеніңізге. Сіз қазір жұмыста отырсыз ба? Артыңыз. Магазин сіздің арқаңызда, сол медитациялардың арқасында ашылған. Да, о, құтты болсын, құтты болсын. Берекесін арттырсын. 20-20-20-20 деме, тренинг болған кезде осыны армандаған тұғын. Болса екен деп. Себебі. 20-20. Значит, жас орындалады біздің техникалардың жемісін болашақта көресіз деген сөз ғой енді ол. Әрине. Сол кезде сіз тұқымын ектіңіз түйсікке 20-20 тренингінде. Жарты жылдан кейін орындалды сразу же. Міне, супер, супер. Почему-то сондай адамдар кездесе бастады жолда, солай шыға бастады и сразу клиентті үйге сала сөйтіп. Әйтпесе мен оның алдында да магазиндер болды ғой, жабылып қалды ғой қайта-қайта. Супер, супер. Көп рахмет, Раушан ханым, Алла разы болсын. 4-4 айында осындай қадір түнде босаңа мен болатын, сіздің курсыңызға қатысып, Арша деген қызды дүниеге келген. Иә, есімде. Вообще күшті болған сол кезде. Таң қалғам негізінде. Қалай өсіп жатыр ма қызыңыз? Жақсы, Раушан ханым. Сау болыңыз. Айналайын. Алла разы болсын. Раушан ханым бізде 20 күндікке қатысқан марафонға. И мен баймын курсына да қатысқан қазір. Өзінің Байқоңырда дүкені бар, магазині бар. Түй-түй. Берекесін арттырсын, берекелі болсын. Табысты болыңыз. Рухани тұрғыда, материал тұрғыда бай болыңыз, Раушан ханым. Алла разы болсын. Рахмет кері байша сағаныңызға. Сонымен скриншот жасап алсаңыздар болады. Осын скриншот жасап алыңыздар. И бүгін кешке дейін, 10-ға дейін, 12-ке дейін мына нөмірге 8707-679-8140 8707-679-8140 осы нөмірге WhatsApp-қа жазыңыздар. Тол ақпарат береді. Каспи ретпен төлеуге де болады. Каспи рассрочка 6 айға төлеуге болады. Немесе 2 айға бөліп төлеуге болады. Немесе оптом 120 мың теңге төлеп қатысаңыз болады. Бұл тек қана осы 4-ші лекке ғана. И менің ертеңгі болатын туған күнім құрметіне ғана. И ертең туған күнде осы топ бастайды, құдай қаласа.
Алла разы болсун. Бул не деди? Ахиретте де бай болган, руханий тургуда, материал тургуда бай болган кулдардын катарынан насип этсин. Айтпакчы, осы 60 күндүк онлайн курсунда күндө сиздерге дуга берилет. Дуга берилет. Дуга жасаунун өзүнүн неси бар? Алгоритм бар. Сол алгоритм боюнча мен сиздерге 60 күн бою дуга берип отурам. Ол дуганын курамында и қарзын құтылуға да, и жеңілдетуге де, и табысты көбейтуге де, и рухани бай болуға да ықпал жасайтын дұғалар, Құдай қаласа. Күнде соны жатар алдында оқып жатамыз, и 60 күн бойы прокачка жасаймыз. Жақсы, алғашқы нәтижелерді әдетте 45 күннен кейін көре бастайсыздар. 60 күн бойы түйсігімізге жаңа модельдерді енгіземіз, болашақта оның жемісін иншалла көресіздер жақсы жағынан. Бізге ниетпен рухани ұстазыңыз алмасақын келесі сабақтарда, дәрістерде, осындай тікелей эфирлерде кездескенше, курстарда кездескенше, сау саламатта болыңыздар.